Ассаляму алейкум. Қош келдіңіз каналыма. Бүгін осындай керемет ірімшікті тоқашты бірге жасайық. Құрамына кіретін барлық заттар описание бөлімінде жазамын. Ең біріншіден жылы сүтке қантымызды қосайық. Нан қопсытқышымызды қосамыз. Жақсылап араластырып, 5 минутқа қойып қоямыз. Жұмыртқаны сарысын аққуызынан ажыратып, сарысын соңына тоқаштың үстінен жағатын боламыз. Қантты қосып, ванилинді қосып, тұзымызды қосамыз, жақсылап араластырып. Ал енді аштықымызды қосып, жақсылап араластырайық. Өсімдік майымызды құяйық. Қалған жылы сүтті қосайық. Електен өткізілген онымызды қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Електен өткізілген онды бөліп қосатын боламыз. Қамырымыз дайын, осындай жұмсақ болып шығады. Енді оны 1 сағатқа қоямыз. Тоқаштың салмасын жасайық. Ірімшікке 1 жұмыртқаны қосып, қантты қосайық. Мен тәттірек жақсы көрем, 4 қасық қостым. Енді оны езейік. Қамырымыз дайын, осындай керемет бұлтты болып көтеріліп шығады. Ал енді тоқаштарымызды жасайық. Пергамент төселген листке 9 бөлікке бөлдім. Әп-әдемі ғып домалатып қояйық. Сосын үстінен басып шығамыз. Ал қамыры дайын болды, салмасын салайық. Көбіректеу салып, сонда тоқаштарымыз өте дәмді болып шығады. Бес минутқа қойып қоямыз, үстін пакетикпен жауып қоямыз. Жұмыртқаның сарысына сүтті қосып, кисточкамен жақсылап араластырып, үстінен жағып шығамыз. Қызып тұрған пешке 180 градусқа 30 минутқа қоямыз. Тоқаштарымыз дайын, осылай керемет лүпілдек болып шығады. Дәмі деген енді керемет болады. Өте жұмсақ қамыры, салмасы өте тәтті болып шығады. Тәтті ірімшікті тоқаштарды жасап, жанұяңызды таңғалдырыңыз. Жасап көруіңізге кеңес беремін. Сізге видео ұнаса лайк басып, комментария жазып, тіркелуді ұмытпаңыз. Қазақ каналын бірге дамытайық.